Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол KZ. Достар, бізден кеше ғана арнамызда видео шықты. Бүгін бізде қонақта Қазақ Ташер. Және де қаттырақ айтты. Қазақ Ташер және WSN. Достар, мен бүгін осы мен ініме, өзімнің туған ініме, ағайыныма тегін пиар. Достар, сіздерге бір керемет бір канал ұсынғым келіп отыр. Оның аты Қазақ Ташер дей ма, Ташер дей ма? Ташер. Міне, осы бала ма, осы ма? Иә. Достар, осы балаға тіркел, лайктарыңызды смело басамыз. Боламыз. Ол бала бомбыздың өмірін түсіреді. Міне, әртүрлі видеолар бар, көрдіңдер ғой. Майнкрафт ойнайды, қысқасын айтқанда. Майнкрафттан ойнауда шебер ғой біздің бір әскалы. Міне, прямой Нұрбол, Нұрбол KZ-пен солмен стрим, достар, дейді. Міне, көрдіңдер ғой, достар, әртүрлі видео салады. Осы мен, короче, осы неме тіркеліп, 19 подписчик екен, 100-ге немесе 40 подписчикке апарып тастайық, 20-ға или 40 подписчикке апарып тастайық. Осы балаға тіркеліп, лайктарыңызды басамыз. Арнасына мен сапалы видео шығаратынына 100% кепілдік беремін. Қасымда отыр, сәлем жолдап қой. Сәлем, достар, сендермен бүгін Қазақ Ташер және WSN. Достар, біз қазір соның соткасымен, Амантайдың соткасымен біртүрлі көрші деген зат түсірдік. Иә. Сәлем, көрші сияқты да, солай түсірдік. Енді сол видео ұнаса, лайктарыңызды басамыз, арнаға тіркелуді ұмытпамыз. Қазір, достар, сіздерге ана видео келеді қазір сіздерге. Қазір келеді, достар. Тіркелсеңіздер. Күте тұрыңыздар, сізге бір осы баланың Лайк бас. Лайк басайық. Блог, достар, бұл блог. Карате шок блог дейді. Ешкім қарамаған трансляциясын ба? Қарайық. Жаңа жылдық видео дейді. Достар, осындай Майнкрафт түсір десеңіздер немесе бір бала бар емес па, менің інім жоғалып кетті деген, сондай видео түсір десеңіздер, онда лайктарыңызды осы бастан аямай лайктарыңызды басып тастаймыз. Пияз. Ал сау болыңыздар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар, достар, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз.